Бишімбаев соты. 13 қаңтарда экс-министр аса ірі көлемде бірнеше пара алды деп ұсталды. Бишімбаев 8 рет пара алып, бір мәрте бюджет қаржысын жымқырды деп айыпталды. Бұрынғы министрмен бірге сотқа 22 адам тартылды. Бишімбаев ісі бойынша айыпталғандар кінәсін мойындады, бірақ Бишімбаев кінәсін мойындаған жоқ. Тергеу 10 айға созылды, сот әлі жалғасып жатыр. Майлыбаев ісі. Бағлан Майлыбаев президент әкімшілігіндегі қызметінен кете сала, мемлекеттік құпияны заңсыз жинап, таратты және жариялады деген күдікпен ұсталды. 2011 жылдан бері ол президент әкімшілігінде идеологиялық сектор мен ішкі саясат мәселелеріне жетекшілік еткен. Майлыбаевтың соты жабық режимде өтіп, ол 5 жылға сотталды. Сот оның дүние мүлкін тәркілеп, мемлекеттік органдарда қызмет атқару құқығынан өмір бойы айырды. Дүтбаев ісі. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің бұрынғы төрағасы Нартай Дүтбаев 16 жылдың 1990-да ұсталып, соты биыл шілдеде өтті. Ол мемлекеттік құпияны әшкереледі, қызметін асыра пайдаланды деген күдікпен ұсталды. Істе мемлекеттік құпия болғандықтан сот жабық өтті. Нартай Дүтбаев ұлттық қауіпсіздік комитетін 2001 жылдан 2006 жылға дейін басқарған. Әбіләзов ісі. Батабанктың бұрынғы төрағасы қазір шетелде тұратын Мұхтар Әбіләзов сыртта 20 жылға сотталды. Сот істі 3 ай қарады. Оған қылмыстық топ құрды, оған басшылық жасады, бөтеннің мүлігін иеленді, Батабанктың қаржысын жымқырды және банк қаржысын заңсыз пайдаланды деген айыптар тағылды. Әбіләзовтің дүние мүлкі тәркіленіп, банкте қызмет атқару құқығынан 3 жылға айырылды. Әбіләзов ісі бойынша сотқа жауапқа тартылғандар шартты жазаға кесілді. Мұхтар Әбіләзов өзіне тағылған айыптарды мойындамайды. Журналист соты. Биыл журналист Жанболат Мамай қылмыстық жолмен алынған ақшаны заңда сырт деген айыппен қамалды. Билік Мамай оппозициялық саясаткер Мұхтар Әбіләзовпен сыбайлас деп мәлімдеді. Сот Мамайдың айыбы толық дәлелденгенін айтты. Мамайдың бас бостандығы 3 жылға шектеліп, дүние мүлкі тәркіленді. Ол 3 жыл журналистік қызметпен айналысу құқығынан айырылды. Мамай бұл істің саяси астары бар деп мәлімдеді.